келесі. Қабырғасы 6 және бұрышы 60 градус болатын ромбы берілген. Ем нүктесінен ромбы жазықтығына қашықтығы 3-ке тең және оның қабырғасынан тұратын түзулер бірдей қашықтықта, осы қашықтықты тамыз дейді. Қабырғасы және бірінші сұрақ берейікші, содан кейін сіздерге түсінікті болады. Қабырғасы 6 және бұрышы 60 градус болатын ромбы берілген міне. Бұрышы қанша екен? Қабырғасы 6, бұрышы 60 градус болатын ромбы берілген. Ем нүктесінен ромбы жазықтығына қашықтығы 3-ке тең дейді. Ем нүктесінен міне ромбы жазықтығына қашықтығы 3-ке тең. Ем нүктесінен ромбы жазықтығына қашықтығы 3-ке тең. Және оның қабырғаларынан тұратын түзулерден бірдей қашықтықта, яғни қабырғаларынан жүретін түзулерден бірдей қашықтықта міне. Мынадай әрбір қабырғасынан осылай бірдей қашықтықта дейді. Түсінді ме? Бірдей қашықтықта. Осы қашықтықты таңыз дейді. Түсінді ме? Яғни осы. Яғни бұл жерде О нүктесі десек, бұны Е нүктесі десек, М Е-ні табыңыз дейді. М Е неге, М Е неге тең дейді. Онда бастап көрсетейін. Енді қараңыздар. Енді бұл жерден көрсететін болсақ, бізде қабырғасы қанша деді? 6 деді. Мына жерден ашық тауып алуға болады. Яғни бұрыштан пайдаланамыз. Бұл бұрышымыз бізде синус 60 градус қарсында жатқан аштың 6-ға. Дұрыс па? Яғни синус 60 градусынан 2 тұбырасын 3 көбейтіп 6 тең аш. Сонда бізде аш шығады екен 3 тұбырасында 3. Ал аштың жартысы ОЕ деген радиус болады. ОЕ деген радиус аштың жартысы. Яғни 3 тұбырасын 3 бөлінген 2. 3 тұбырасын 3 бөлінген 2. Енді МЕ-ні табу керек. Бізде МЕ-нің квадраты тең болады екен. Міне 3-тің квадраты. 9 оған қосамыз, мына табан радиусы квадрат 2-нің квадраты 4-тен 27 болады екен. Енді МЕ-нің квадратын есептей берсек болады. Яғни 4 9 4 4 9 36 36-ға 27-ні қосамыз. 57 63. Яғни МЕ бізге 2 болып шығып кетеді. 67 мен 9-ның көбейтініңіз 3 тұбырасында 7 деген біз деген жауап шығады екен.